Тай еліндегі жағдай Қазақстан тарапының да жіті назарында. Қазір Қазақстанның Тайландтағы елшілігінде консулдық тіркеуді тұрған 30-ға жуық азамат бар. Ал тіркелмегені қаншама. Сондықтан сыртқы істер министрлігі олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету шараларын қолға алды. Еліміздің Тайландтағы елшілігінде жедел байланыс телефондары іске қосылды. Олар тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Ал елдің ішкі саяси дағдарысы өрши түскен жағдайда қазақстандық азаматтарды елге қайтару жағы да қарастырылып жатыр. Тайландта жүрген және осы елге сапар шегуді жоспарлап отырған Қазақстан азаматтарына барынша сақтық шараларын ескеруге, шеру өтіп жатқан және адамдар көп шоғырланған жерлерден ұзақ жүруге, құқық қорғау органдарының нұсқауларын бұлжытпай орындауға және коменданттық сағат барысында тұрып жатқан жерлерден шықпауға, сонымен қатар сол елден қайтар кезде жолға алдын ала жиналуға ұсыныс береміз.